тамаша, керемет қыздар, керемет. Мінекей осындай ерекше аспапта әдемі әуенді ойнаған бүгінгі студиямыздың қонағы ұстаз, музыкант Мағрупа Мұқажанованың шәкірттері болатын. Қош келдіңіздер студиямызға. Көңіл күйлеріңіз қалай? Өте жақсы. Қандай тамаша әуен, өздері кішкентай қыздар, бірақ сондай үлкен арфаны меңгеріп, құлағын бұрап, өздері арғарай әуенін орындап жатыр. Енді айтыңызшы, бұл шәкірттер өздерінің жеңістерін, жетістіктерін ала кетті, ендеше қысқа шағына тоқталып өтсек, Саида жақында ғана бірінші орын алған, ал Дарина гран-при алыпты. Құттықтаймыз қыздар сіздерді. Құтты болсын. Енді бұл қыздар топта ғана ойнай ма, әлде жеке-жеке ойнай бере ме? Жоқ, 2021 жылы маған екі грант берді. Сонымен мен екі кішкентай қызды алдым бірінші сыныпқа. Ол Жансель 6 жасында келді, ең кішкентайым менің. Содан кейін Дарина 7 жасында менің сыныпыма түсті. Содан кейін Саида 4-ші класста оқыды, 4-ші сыныпта. Мамасы звондап маған айтады: "Ой, менің Саидам сондай арфада ойнағысы келеді. Алыңызшы, біз сізде оқығымыз келеді." Содан кейін қарасақ, бізде грант береді ғой. Грант ол оқушыларға тегін оқуға мүмкіндік береді. Неше уақытта меңгерді бұл қыздар? 3-ші жыл мені? 3-ші жыл, 2 жыл деп айтуға болады. Енді осы қазір ғана тыңдап отырып, бір жан дүниеге арналған бір терапия сияқты арфаның даусы, оның денсаулыққа пайдасы өте көп дейді. Қандай пайдалары бар жалпы арфаның? Арфа арқылы емдейді деп жатады. Негізі музыка емдейледі ғой, арфа ерекше. Себебі арфаның әуені адамның ішіне кіріп, сондай нервы, жақсы жан дүниесін, содан және жүрекке жақсы болады, және бастың ауруларына арфаның пайдасы көп. Енді осы арфаның арнайым оқытатын мектептерде бір сабақтар бар екен, білеміз. Бірақ қазіргі таңда енді жоғарғы оқу орындарына пән ретінде немесе мамандық ретінде кіруге қазір мүмкіндігі бар ма осындай? Қалай ойлайсыз өзіңіздің жеке ойыңыз? Біз музыканы кішкентай жастан бастауымыз керек қой. Осы кішкентай қыздар школды бітіреді, мектепті, содан кейін колледжға түседі, содан колледжден вузға түседі. Осы біздің үмітіміз, осылар бүйтіп вузға түседі, маған түседі, сағыз. Иә. Енді жеке-жеке орындайды дедіңіз, қыздардың ендеше композицияға да кезек берсек, арғарай уақыт өтеді қыз. Қыздар бастай беріңіздер, өздеріңіздің әуендеріңіз. Жазба машинка деп аталады, Илюшина. Жазба машинкасы. Кім орындайды? Жансель, Жандаулетова, Жансель. Орындай ғой. Жансель, пересет. Орындай ғой. Дарин туда. Педаль поставь. Педаліңді қой. До де си бемоль. Жазба машинкасы дейді. Иә, жазба машинка деп аталады. Бастай бер. Жансая. Жансель. Жансель. Жансель дайындалып біткенше біздің уақытымызда яқалатын сияқты. Жақсы.